Қалыпты індет жұқтырған ақтөбеліктің жағдайы тұрақты. Дәрігерлер шамамен бір аптадан кейін тағы бір мәрте сынама алып, ағзасындағы кеселдің ізін бақылайды. Егер осы уақыт аралығында айығып коронавирус инфекциясы табылмаса, үйіне қайтаруға даярмыз дейді. Бұл әзірге мамандардың болжамы ғана. Бастысы дерті жан ағзасының індетке төтеп беру болып тұр. Айта кету керек, бұл ауруды жұқтырған ақтөбелік елімізге Испаниядан келген. Қазір облыстық жұқпалы аурулар диспансерінде қажетті ем-дом қабылдауда. Потом уже появились жалобы, обычный кашель. Науқас азаматта коронавирустың белгілері бірден пайда болған жоқ. Уақыт өте жөтеліп, тамағы қабына бастады. Ес сезу қабілеті де бұзылды. Бірақ қызуы көтерілмеді. Қазір жағдайы бір қалыпты. Дене қызуы да қалыпты. Тәулік бойы бақылап отырмыз. Ереше бойынша дертті жанға тек белгіленген мамандар ғана қауіпсіздік шараларын сақтай отырып ем-дом жасауда. Және аурумен байланыста болған барлық медициналық қызметкерлерде 14 күндік карантинде болады. Оларға емхананың арнайы жабдықталған бөлмелерінен шығуға рұқсат жоқ. Осыған орай бүгін өңірдегі өзге әріптестері түрлі азық-түлік пен басқа да тұрмыстағы қажетті бұйымдарды жеткізді. Қауіпті кеселмен күресте алдыңғы шептегі мамандарды қолдау шарасы жалғасын табады. Өзіміз медиктер болғасын, біздің әріптестеріміз өте жақсы түсінеміз. Мына сенім деген қасып одағымыз атынан көмек көрсет жатырмыз. Жедел жәрдем қызметкерлеріне бөліп жатырмыз 660 мін тенге. Ол жеке мына гигиеналық құралдарға.